Әл-Фараби мен Есқараев көшелері қиылысында жол апаты тіркеледі. Мұнда екі жеңіл автокөлік соқтығысып алған. Көргендердің айтуынша, екі автокөлікте Әл-Фараби көшесімен бір-біріне қарама-қарсы бағытта жүріп келген. Көшелер қиылысына жеткенде Мазда жүргізушісі қарсы беттен жүріп келген Опелді өткізбестен солға қарай бұрылмақшы болады. Соның салдарынан көліктер соқтығысып қалады. Тіпті Опел автокөлігінің салонында отырған жүргізушісі мен жолаушысына медициналық жәрдем қажет болған. Қазір оқиғаның толық мән-жайы анықталып жатыр. Түн ортасында өрт сөндіру бөлімінің 101 пультіне қаладағы медициналық колледждің жатақханасына шақырту түскен. Оқиға басына бірнеше арнайы жабдықталған техникасымен өрт сөндірушілер келіп жеткен. Аталған мекенжайға жеткенде шақыртудың жалған болғаны белгілі болады. Ал жатақхана қызметшілері де не болғанын білмей аң-таң болып отыр. Маған да машина қазғандады. Не сіздерде жатақханада не болып жатыр ма деп, өрт болды ма деп, жоқ дедім. Қайдан звондады сізге? Білмеймін, пожарныйдан звондады. Диспетчерский. Мен біз ана пожарныйға не береміз ғой? Сағат 10-дарда анау адамның санын қанша адам бар деп. Сон айтпаған екен деп айтайын деп шығарды ойлап. Негізі қанша адам? 182. Диспетчерге қоңырау соққан номер соңында өшірулі болған. Енді төтеншіліктерді әуреге салған азамат бойынша тексеру жұмыстары жүргізілуі мүмкін. Кәріз қақпақтары қолды болуда. Жуырда Еламан шағын ауданында бір түннің ішінде 30 кәріз құдықтарының қақпақтары қолды болған. Одан бөлек тағы да 6 қақпақ жоғалған. Бұл ұрлық жайлы хабарлама су арнасы маркетинг жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің диспетчеріне түскен. Оқиға басына мамандар мен полицейлер шақырылды. Күдік туғызған автокөлік туралы жергілікті тұрғындар тәртіп сақшыларына мәлімет беріп отыр. Бізде бір апта бұрын ұрланып, біраз уақыт тоқтап қалып, бір ақ девятка көрдім деген сыбыс бар ауыл арасында. Содан кейін бір аптадан кейін жаңадан тағы ұрланып жүр. Міне халықтың бәрі соған шулап жүргеніміз себебі азанда таңертең сағат 6 тас қараңда балдар сабаққа барады. Люктердің бәрі ашық. Көшемізге қойылған тендер бойынша модернизация деп жаңа свет бәрін қойғанмен олардың ешқайсысы жанбайды. Ұрыларды іздеп тапқанша серіктестік ашық қалған кәріздерді басынан жауып шығатын болады. Қаскөйлер ашық қалған құдықтардың тұрғындарға қауіп әкелетіндігімен басына ауыртпайтын анық. Жергілікті тұрғындар көше бойында орнатылған жарық шамдары ылғи өшіп тұратынын айтады. Қараңғыда ойын кезген балашығы беті ашық қалған құдыққа түсіп кете ме деп алаңдаулы.